Hududlarning jadal ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishini ta'minlashga doir ustuvor chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror asosida sektorlar faoliyatining yo'lga qo'yilishi, sohalar rahbarlarining bevosita xalq orasiga kirib, muammolar joyida o'rganilganligi aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashni sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarmoqda. Davlatimiz rahbari asos olgan xalq bilan muloqotning samarali tizimi, xalq qabulxonalari instituti muammolarni ich-ichidan bilish, ularni kompleks hal qilish imkonini bermoqda. Мамлекетимиз рахбари топшириги асосида президент халқ қабулхоналари ҳудудларда, айниқса чекка олис қишлоқ ва овулларда секторлар раҳбарларининг сайёр қабулларини ташкил қилаётгани аҳоли учун ўзларини қийнаётган муаммолар юзасидан мутасаддилар билан гаплашиб олиш, турли буғундаги раҳбарлар учун эса халқ синовдан ўтишда ўзга хос мулоқот майдонини яратмоқда. Қорақалпоқистон Республикасида 4 сектор раҳбарларининг сайёр қабуллари Кегейли, Қораўзак, Қолликўл, Qo'ng'irot, Mo'ynoq, Taxtako'pir, Xo'jayli, Chimboy, Shumonay tumanlarida bo'lib o'tdi. Sohalar kesimida eng ko'p murojaatlar mehnat va aholi bandligi masalalariga oid 1335 ta. Gaz, elektr va suv ta'minotini yaxshilash bo'yicha 826 ta. Uy-joy va yer ajratish masalalari bo'yicha 541 ta. Sud huquq masalalariga oid 232 ta. Sog'liqni saqlash bo'yicha 149 ta. Ichki ishlar idoralari faoliyati bilan bog'liq 55 ta va boshqa murojaatlar kelib tushdi. Qabullar jarayonida 4908 nafar fuqaro qabul qilindi. Ulardan 5437 ta masalalar bo'yicha murojaatlar kelib tushdi. Muammolarning 2721 tasi ijobiy hal etildi. 1382 ta murojaatning ko'rib chiqilishi nazoratga olindi. 1334 tasi bo'yicha asoslantirilgan huquqiy tushuntirishlar berildi. Qorovuzak, Chimboy, Qonliko'l, Shumonay, Mo'ynoq tumanlarida bo'lib o'tgan sayyor qabulda fuqarolarning turli mazmundagi shikoyat va arizalari muammolariga yechim topildi. Uchrashuvlar, ochiq muloqotlar, sayyor qabullar davomida aholining yashash sharoiti, ularning turmush tarzi o'rganilib, yig'ilib qolgan muammolarga barham berildi. Xalqning dardi chiqmasa ishdan, dardi aytilmasa, ul mashg'ulot kesilmasa o'z vaqtida, u xalqning narizachilik kuchayib beradi. Al biz hozir xalqning bundan yuzlaridan bir arza bo'lganligini ko'rib turibmiz. Mana bunday bir mashg'ulotlar hech bir mamlakatda yo'q menimcha. Men o'zimni aytadigan bo'lsam, men bir ovulda turaman, apay ovul turg'unman. Kelib o'zimning masalalarimni aytib beraman, masalan, xalqning atidan. Masalan, gaz masalasi, suv masalasi, boshqa-boshqa masalalar, yo'l masalasi. Buni hammasini shu tezlik o'rinlarida o'zi mustasfolarga qabullanib, hozir qisqa vaqt ichida shechib berdi. Bunga bir zamon rahmat. Chimboy tumanida yashovchi Perdeba Xo'janiyozov mahalladoshlari, qo'ni-qo'shnilari nomidan sayyor qabulga keldi. Buning boisi bor albatta, chunki eski o'z vasasini o'tab bo'lgan yog'och ustunlar sabab elektr energiyasi ta'minotidagi uzilishlar mahalla ahlini qiynab kelayotgan edi. Endilikda bularning bariga barham berildi, ya'ni eski sim yog'ochlar yangi beton ustunlarga almashtiriladigan bo'ldi. Men Chimboy rayonidan keldim, 8-chi makonkom. Qaramog'imda turamiz Qo'ng'ojo ko'chasida. Bizda elektr energiyasining sorbalari yaramsiz ahvolda edi. Men bugun mana qabulxonasiga keldim. Qabulxonada barliq masalalar shechilib, hammasi o'z o'rniga tushdi. Rahmat boshlarga. Qorozak tumani Shonyoz Yerniyozov ko'chasida istiqomat qiluvchi Saltanat Yaxshimo ham yaxshi niyat bilan bugungi sayyor qabulga keldi. Opaning shu ko'chada yashayotganiga 10 yildan oshdi. Biroq hanuzgacha bu ko'cha asfalt qilinmadi. Bu esa qish oylarida xoh avtomashina bo'lsin, xoh piyoda yo'lovchi bo'lsin, kirib chiqishda katta qiyinchiliklarni keltirib chiqarmoqda. Sayyor qabulda Saltanat opa ana shu muammolarni o'rtaga tashladi. E'tiborlisi endi bu ko'cha asfaltlanadigan bo'ldi. Ko'chamiz suv vaqtqa Кем, енді жауын-шашын күндерінде кіріп шығу, көліктердің жүруі, адамдардың біздің балаларымыздың оқуға баруы мүмкіншілігі жүдә қиын ауқалда еді. Әсіресе жауын-шашын уақытларында жүру мүмкіншілігі жоқ. Көшеміздің мамасын айтуға келген едім, мінекей жақсы тыңлады, һәм ертеңнен бастап біздің көшеміздің осы ремонт жұмыстарын бастап беретін болды. Мұратбой Абдужамилов, Қораузак тұманы ауыл фұқаролар йығыны раисы. У бүгін бұ ерге ауылдаушылары муамосы білен келді, яғни шында қышлақ йонадан оқиятқан Qo'yboq kanaldan suv chiqarish muammo bo'lib kelayotgan edi. Uning murojaati shu yerning o'zida o'rganib chiqilib, ijobiy hal etildi.
Бізде сондай мама бар еді, ауылымызда 18 километрлік Қойбақ каналы бар еді, сондан бірнеше жылдардан бері су іше алмай отырып едік. Сол мұражат етіпек, сол каналымыз биылғы жыл іске түсті. Қазір халқымыз соны жүді жақсы. Сол су ақырғы қожалықларға дейін барып тұрды әмесіне. Халқы қабыл қанасында міне халықтың мұражатлері бітіп атыпты, сондан біздер қорсамыз. Шыны алоқыда тәкетлер жойыске Давлат Қызматлар Агентлігі Қорқопосы Республикасы Бошқармасы ва Туман Шахар Қызматлар Томондан Маркездан Олыс Худудларда өткезілеткен сайор қабуларда ахолиге Давлат Қызматлары көрсатылды. Мақсат егеуіне ұқан болса Давлат Қызматлары самарадорлиге, тезкорлиге ва сфатлилигіні тәмінләштан ибораттыр. Асосий етбор набатта тұрышларыны кескен кәмайтырыш, сансаларликлерінің олдыны олыш, халқының давлат идорларынан розы болшыға қаратыл. Дейлік күндалік хайотта хар бірміз рупара келадіген жарайолар. Нікоғны қайт етіш, фарзантның дүниоге келіші. Болыларыны мәктепке читалым осасыларге жойлаштырыш, улар білан боғлық хүджетларыны расмилаштырыш, тегішлі толовлар давлат қызматлары агентліклері орқалы амалге ошырылды. Бұ одамларымыз үшін ортықча сарф қаражатларыны кәмайтырыш білан бір қаторда вақтыны тежаш имкионыны хан бермоқта. Заври Утимрот ва Корозек туманда яшайды. У 20 елден бері яшай өткен өз иге егелік қылучу құджетларыны ол олмай өткен еді. Бүгін у өткезілі өткен сайор қабулда болып, өзіні қиңе өткен момоларыны ортаға ташады. 20 жылдан бері жайым документсіз еді. Мұражатым орланды. Күшпелі қабулханада әмен мұражатларын қабылап, шешім беріп атыр. Күндіз Наурызымбетова хам көчіме қызмат көрсеті өткен давлат қызматлары агентлігіге мұрожат қылды. Жеке сіптілермен болу мақсетінде мемлекетлік қызметлер орайына мұражат еткен едім. Мұражатым наватқа алынып, менің ісім бойынша 20 минут ішінде мені жеке сіптілермен етіп, ройхаттан өткезді. Мен бұнан өте қуаншылыман. Оммави қабулар дойраста Қорауызек, Тақта Көпір, Чимбойва, Кегейлі тұмаларда өткезілген бұш іш ұрлары мехнат ярмаркалары хам, іш білан банд болмаген ахолыны дойми іш білан тәмілләш, өзнаубатта улар момоларыны жойда ижоби хал етіш масаласыге қаратылды. Бұш іш ұрлары мехнат ярмаркаларда 180 та корхона ва ташкілотлар 726-та іш ұрлары білан іштірок еттілер. Көпчілік ёшлар өзлерге мақбул іш ұрларге еге болдылар. 504 нафар фуқароға шу күннің өзді ішке кіріш үшін юлламалар беріліп, ішке жойлашкәліге хақыда шартномалар түзілді. Тәкетлі бұтыш жойске сайор қабул тауамда ішке жойлаш білен боғылық масалар бойча мұрожат қылген фуқароларының айсарияты өзлеріні қонықтырадыген жауапке еге болдылар. Біл қабуллауға мұрожат еттім. Сол мұрожатым қабыл болып, міне бүгін Қаразек райондағы бірлескен емханаға әмшира болып жұмысқа орналастым. Бұдан қатты қуаншылмын. Сол уақытқа дейін жұмыссыз едім. Қазір Қаразек районының ярмаркасына қатынасып, міне Қаразек районының тоғай қожалығына жұмысқа алып отырыпты. Әлбетте бұндай езгі үшлері замирдегі бұрш ва масулият, залварлы вазифалар қамрауы үлкен. Олар замирыда есе халық манфааты мужассам. Бұл есе хар бір юртдошымыздың хайотта мамнун болып, умргузаролик қылышыны тәмінлейді.